Ей, сәлем, достар! Сіздермен бірге болған мен, Бақболат, және де Game KZ. Және де бүгін біз деревняға қайта оралатын боламыз, достар. Бұл енді бүгін біз бұл деревняға, бұл деревняның екінші бетін қоршайтын боламыз. Достар, екінші бетін қоршаймыз бүгін. Достар, егер де алдыңғы серияны көрмесеңіздер, көріңіздер. Мен алдыңғы серияда осы деревняны жойған болатынмын, жарып, жандырып тастаған. Қараңыздар, әлі жанып жатыр, достар. Енді біз өзіміздің деревнямызға барайық, достар. Мынау ана сол видеодағы шайқасқан қылыштар, мынау сол үстідегі сауыттар. Кеттік енді, оны салып қояйық, осы үйге салып қояйық. Достар, бұл менің үйім емес, деревняның үйі. Керек болса, ала беруге салмадым. Осы жерге салып қояйық, ағашты салып қоя салайық. Так, сосын осыны салып қояйық. Так, осыны, осыны, осыны салып қоямыз. Кеттік енді. Достар, мен қарным ашып жатыр екен. Қазір мен ана жақта базар бар, сол жерден бір блоктар алып келейін, сосын бір креатив па сатып алу керек. Ал кеттім, достар. Міне, креатив пен блок алып келдім. Қазір осы блоктармен қазір екінші бетін қоршап шығамыз. Кеттік, достар. Так, енді ана жерге дейін барайық. Менде креатив бар ғой, айтпақшы. Кеттік жаққа. Осы жерден бастап, достар, қазір соғамыз екінші беті осылай. Достар, сіздер комментарияға жазыңыздар, мен қандай ойын ойнайтынымды жазыңыздар. Мен қандай ойын жазсаңыздар, мен сонша ойын ойнаймын. Бірақ сіздер ссылкасымен қалдырыңыздар, мен оны таба алмаймын. Ссылкасымен қалдырсаңыздар, мен соны ойнаймын, егер тартылса, достар. Кеттік енді, осы жерін осылайынан қоршай берейік. Так, ауылды осылайынан. Так, достар, ойламаған жерден тағы да гоблиндар, поборниктар келуі мүмкін. Сондықтан біз сақтанып жүруіміз керек. Мына базаны қоршап тастап, сосын қорғануымыз керек. Зомби апокалипсис келуі мүмкін деген сияқты. Достар, енді біз кеттік. Осы жерден осылай бастай берейік. Так, ана жерден мына жерге дейін, достар, қазір соғамыз бәрін. Достар, қазір бәрін бірдей қылып соғамыз. Оның бәрін қазір соғатын уақыт жоқ, бірақ уақыт бар кезде біз соғып жатырмыз. Достар, бұны ерінбей соғып жатырмын. Енді бұны вообще соқпайтын едім ғой, достар. Так, осы жеріне есік, мына жерде есік тұр да, онда есік керек емес. Так, осы жерін істедік. Так, осылай және осылай. Достар, егер де видео ұнап жатса, лайк басып және комментарий жазып кетіңіздер. Ұнамаса, просто шыға салыңыздар. Негізі бұл видео көбінесе ұнамайды, соны білемін. Мен көбісіне ұнамайтынын білемін, бірақ ұнайтындары бар шығар, білмеймін, достар. Бірақ ұнайтындары бар болу керек. Енді біз осылайынан соғып кете берейік, осылайынан соға берейік. Так, осылай, осылай. Так, міне, достар, осылайынан соқтық. Так, енді әргі бетіне дейін сөйтіп айналдырып шығамыз. Қазір осылай айналдырып шығамыз. Так, достар, сіздер осы ауылға не істейтінін жазып кетіңіздер, мен соны істеймін. Сіздер осы ауылға не істе деп жазсаңыздар, мен соның бәрін істеймін, егер жерге сыйса және де интернет ұстап, видео салынса, достар. Ал енді мен қазір осы жерді істей берейін. Қазір мен ана жер, ана үйге жеткеннен кейін сіздерге өзім қазір көрсетемін. Міне, достар, мына үйге жақындап қалдым. Мен осы жеріне есік істеймін ба деп шештім. Осы жеріне есік істеймін ба деп ойладым. Енді осы жерге дейін есік істеп шығайық. Аты кедергі болды. Осы жерге дейін істейміз осылай, міне. Осылай істейміз, достар. Осы жерден мына жерге дейін өйстіп істеп шығайық. Осылай, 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 міне. Осылай істейміз. Достар, қазір біз осы бетін көп, әлі көп уақыт қылып түсіреміз. Видеоны ұнаса просто шыға салыңыздар. Білмеймін даже өзім не үшін не түсіріп жатқанымды. Бірақ әйтеуір лайк жинау үшін ба, білмеймін, түсіріп жатырмын, достар. Егер, достар, мен дауысым қатты шығып қалса, ренжімеңіздер. Мен микрофон жоқ. Оған ақша жетпейді. Маған кішкентай болса да оған жетпейді, бірақ Құдай қаласа алуымыз мүмкін, достар. Так, осы жерінен бүйтіп істей берейік, достар, енді. Осы жерінен істей берейік, так, асты жабық па? Так, осылай істей берейік. Мына жерін жауып қояйық. Осы жерінен, достар, осы жерінен жауып қояйық. Так, осылай. Міне осылаймен жауып қояйық, достар. Так, осы жерден осылай жауып қояйық. Енді оны осы бетін және қазір ана жерге дейін әлі қоршап шығу керек, достар. Қаншама уақыт бар ғой, достар. Бірақ оның бәрін біз бүгінгі серияда істеп үлгереміз деп ойлаймын. Так, кеттік енді. Достар, бұл ауылды қоршап жатқан себебім, кейбір кездерде шабуыл жасау мүмкін. Ол үшін, достар, қорғану үшін істелген нәрсе ғой, достар. Так, енді осы жерге осылай істейік. Так, мына жерге. Достар, қазір осы жерге дейін істеп шығайық. Осы жерге және осы жерге дейін істеп шығайық, достар, кеттік. Кеттік енді. Осы жерге дейін істеп шығайық. Достар, егер де видеоны құр қарап отырсаңыздар, егер де енді көріп отырсаңыздар мені, онда лайк басып, подписаться кнопкасын басып кетіңіздер. Ал егер, мен енді осы жерлерінен істей берейін. Міне, достар, мына жеріне дейін қоршап шықтым, міне. Үйден асып кетті. Так, енді осы жерден қоршай береміз, достар. Құр басқаннан басқа түк істеп жатқан жоқпын, бірақ ауылдың қауіпсіздігі үшін істеп жатырмын мен, достар. Так, енді мына жерін алып тастайық, мына шөпті сыйдырып. Так, енді осы жерінен осылай шөпке кіргізіп сыйдырғанша істейік енді осылай. 3 қабат қылып істейміз. Так, осы жерінен кіргізіп, так. Осылай істейміз, достар. Ешкім кірмеу үшін осы жерінен істейік осылай. Так, осы жерінен. Так, осылай, осылай. Міне, достар. Істедік, шықты. Ой, мына жерім бұзып алды. Так. Так, енді осы жерден алайық. Так, міне. Осылай. Осылай енді мына жерге істеп шығайық. Достар, айтпақшы, мына жерден зомби шығып кетпесін тағы. Зомби шығып кетіп, мына жерде тағы шығып, зомбиға ауыл толып кетіп тағы. Сондай болып кетуі мүмкін енді. Так, достар, мына мен мына жерге дейін келіп қалдым. Так, осы жерінен есік соқтым, достар. Осы жерінен есік соқтым, тағы ана жерден. Ана жерден соққан жоқпын, мына жеріне біреу соқтым. Так. Достар, әр жеріне есік соғып тұру керек, әйтпесе тағы адасып кеттік тағы. Достар, кеттік енді. Осы жерінен осылай істей берейік. Мына жерінен осылай. Так, осылай, осылай. Достар, енді мынау видео. Достар, енді мына видео өте ұзақ әрі қызық емес болып отыр. Бірақ бұл қауіпсіздік үшін керек. Мен әдейі салып жатырмын. Әдейі салып жатқан жоқпын. Так, енді осы жерге дейін осылай салайық. Так, енді осылай. О, достар, мына жерге дейін бітірейін деп қалыппыз. Көрдіңіздер ғой, достар, бітірейін деп қалдық. Мына жеріне кірмейді. Так, сәл былай көтеріп қояйық. Тағы да біреулер шығып кетіп тағы. Ей, достар, не болып кетті? Украинада бір видеоны бұзып. Видеоны бұзғыш достарымды белгілеп шығыңдар. Достар, енді мына жерінен қоршай берейік, осы жерінен осылай, так. Осы жерінен өстіп тұра берсін, кеттік. Енді мына жерінен бастап қоршай берейік. Достар, мен бір кино беремін. Великая стена деген. Мынау осы, точно осыған келіп тұр ғой аты. Мынаны қараңыз, ұзын қылып. Мына жерде деревнялар жоқ па немене? Біреуінен басқа ешкім жоқ сияқты ғой, соған қарағанда. Так, кеттік енді мына жерден осылай барайық. Так, кеттік енді осы жерінен, так, осылайынан кете берейік енді. Так, осылай енді кете берейік. Достар, анау жақындап қалды. Қазір соған жеткеннен кейін видеоны аяқтайтын боламыз. Так, кеттік енді. Так, осылай. Осы жерден бұрамыз. Так. Так, осылай. Достар, сіздер де видео аяқтағыларыңыз келіп тұрған шығар. Мен де аяқтағым келіп тұр. Мына видео дым қызық емес. Басқаннан басқа түк істеп жатқан жоқпыз. Бірақ бәрібір осы қорғау үшін істеп қою керек, достар. Так, осы жерге істеп қойдық. Так, енді осы жеріне бір есік істеп қояйық, достар. Так, осы жеріне осылай бір есік істеп қою керек бізге. Так, осылай, осылай, мына достар, осылай істеу керек. Так, мына енді осы жерге үй салу керек. Үстін осылай жауып қоямыз. Міне, достар, енді осылай істеп қойдым. Келесі бөлімдерде мінекей өзім көрсетіп шығайын. Үлкен бір дәу жер сияқты, міне, достар. Істеп қойдым, міне, әдемі қылып істеп қойдым, қоршадым бәрін. Ана жерде көріп тұрсыз ғой, анау көріп тұрсыздар ғой, мен домалақпен ол жерді біз жандырып қиып тастағанбыз, короче. Міне, осы жер осындай, короче, достар. Осылай істеп қойдық та. Так, тоқтаңыздар. Мына жерге екі есік істеп қойыппыз ғой, достар. Мына жерін жаба салайық. Өтірік бүйтіп сынған сияқты ба, бүйтіп жауып қою керек. Осылай жауып тастау керек. Так, осы жерінен бүйтіп кірейік. Осылайынан. Так, осылай. Сосын так. Осы жерден. Сосын. Мынаны қараңыздар, кіріп кетті. Деген, достар. Кіріп кетті. Осылай, сосын мына жерге осылай. Осылай, осылай и осылай. Өтірік сынған сияқты істеп қоямыз. Мына жерге кәдімгі кіретін жол. Әй, мына жер бұзылып қалды. Үшеуін бұзып жібердім. Басылып кеткен ғой. Жүре салайық. Міне, достар, енді істеп болдым. Так, осы жерге дейін істедім, міне. Барлық жерін жаптым. Болды, достар. Енді осымен видео аяқтайтын шығармыз, иә, достар. Енді осы сіздермен бірге болған Гайм Казак. Лайк басып, подписаться кнопкасын басып, қолдап кетіңіздер, құр қарамай. Енді сіздермен бірге болған Гайм Казак. Сау болыңыздар, сіздермен әлі қоштаспаймыз.